Армысыздар ардактагайын, эфирде биринчи караганда телеарнасынын ақпараттар кызметі. Студияда Кайрат Айдашев. Тилшилер дайындаган жаңалыктармен таныс болуңуздар. Каламыздагы жогоргу окуу орундарынын биринде окуудагы кыйындыктарын жеңилдетип шешип беремин деп студенттерден акча жинаган лаборанттын сот отурушу өттү. Біраз уақыттан кейін суммасын айтты, одан арттан адам жинаңдар деді. Бір-ек адам керек, жалғыз өздеріне министерство грант бөлмейді деп. Сөйтіп адамдар жиналды, қазір жаңа грант қақша берген адамдардың саны 16. Көкпектедегі су тасқынан аман қалған Анна Горбатка үйіне оралды. Все люди, я вместе с ними, и не только Крючкова, потому что он сохранял рыбу на водоеме. Облыстың бас полицейі Мергенбай Жаппаров металлургтер қаласы теміртаулықтардың алдында есеп берді. Қаламыздағы жоғарғы оқу орындарының бірінде оқудағы қиындықтарын жеңілдетіп шешіп беремін деп студенттерден ақша жинаған лаборанттың сот отырысы өтті. 16 оқушының ақшасын қалтасына басқан келіншектің өмірі темірторға тоғысуы мүмкін. Толығырақ тілшінің бейне материалында. Қарағанды мемлекеттік университетінің 16 студентін алдаған аталмыш оқу орнының бұрынғы қызметкері Назым Жанабаеваның соты қаралды. Ақылы бөлімнен тегін оқу грантына ауысуға көмектесемін деп, әрбір жәбірленушіден 150 мыңнан 300 мың аралығында ақша талап еткен көрінеді. Осылайша жалпы сомасы 4 миллион теңгені қалтаға басқан. Өздерінің білім ордасында жұмыс жасайтынын білетін оқушылар оның сөзіне сеніп айтқан ақшаларын берген. Гүлім Егінбаева зардап шеккен 16 студенттің бірі. Сөйтіп справка алуға барған кезде өзі бізге предлагать етті. Осылай сендер жылда грантқа заявление жазасыңдар. Ол қазір ақшасыз болмайды. Сен номерін таста кет маған деп өзі предлагать етті. Сөйтіп номерімізді алып алды. Басында ол туралы айтқан жоқ, бірақ мен көмектесе алам деді. Сосын біраз уақыт өткенсін өзі номеріме хабарласты. Осылай мен танысым бар министерствода. Сіздерге грант алып бере алам, көмектесе алам деді. Бірақ ол ақша тұрады деді. Біраз уақыттан кейін сумасын айтты, одан арттан адам жинаңдар деді. Бір-екі адам керек, жалғыз өздеріне министерство грант бөлмейді деп. Сөйтіп адамдар жиналды, қазір жаңа грант қақша берген адамдардың саны 16. Назым Жанабаева ақылы бөлімнен тегін грантқа ауысқысы келген студенттердің ой-тілегімен ойнап, жұмыс бабын асыра пайдаланған. 240 мың теңгесінен айырылған Меруерт Тілеубек ақша бергендердің соңғысы болыпты. Олар тіпті айыпталушының үйінде тығылып жатқан жерінен қолға түсірген. Мынау хозяиннан рұқсат алып, қызғанға ешқандай қарсылық білдірмейтін туралы. Сағат таңертеңгі 11-ден бастап есікті қағудың үстінде болды, бірақ бұл кісі есікті ашқан жоқ, кілт жоқ деп. Содан біз милиция шақырдық, милиция келгенше сағат 2 болды, 2-нің кезінде біз есікті қағуды бастадық, бірақ есік ашылған жоқ. Сағат 6:30-7-ге қарай біз чесниктерді шақырдық. Мынау съемный квартира болған соң жаңағы біз бұл хозяйкасын табуды көрдік. Сосын хозяйкасы пока абайдан келгенше біз күттік. Хозяйка келгеннен соң біз хозяйканың рұқсатымен есікті бұзғыздық. Есікті бұзғызып есікті ашқан кезде Назым ішінде киімдерінің астында тығылып жатты. Студенттердің ата-аналары маңдай термен тапқан ақшаларын қалтаға басқан Назым Жанабаева қаншама жанның көз жасына қалуда. Зардап шегушілер тек оның істеген ісіне жауапты темірторда беруін сұрайды. Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Ал Көкпектідегі су тасқынынан аман қалған Анна Горбатка үйіне оралды. 14 күннен бері жансақтау бөлімінде жатқан 58 жастағы әйелдің қазіргі жағдайы қанағаттанарлы. 15 бас ұсақ малынан айырылған ол баспанасының шайылып кеткенінен әзірге қызының үйінде тұрып жатқан көрінеді. Қайғылы оқиға болатын күні Анна отбасымен бірге үйінде болған көрінеді. 58 жастағы әйел су бөгетінің жарылғанын көрісінен ғана естігенін айтады. Санаулы секундтарда қойманың ернеуінен асқан су Аннаның үйіне де жетіпті. Құлақтанбаған әйел өз күшімен құтқарылғысы келгенімен судың жылдамдығына төтеп бере алмаған сыңайлы. Бірнеше минуттан соң көмекке келген 40 жыл отандасқан жары судан алып шығып, үйдің шатырына көтерген. 14 күн бойы жансақтау бөлімде жатқан әйел есін жиған соң бірден балаларын сұраған. 20-ға жуық малынан айырылған Аннаның үйде қатты зақымданған көрінеді. Сондықтан әзірге әйел қызының үйін паналауға мәжбүр. Өзге де Көкпекті тұрғындары сияқты Анна Горбаткада бар кінәні адам өмірін емес, балықты бірінші орынға қойған су қоймасының иесіне артып отыр. Все люди, я вместе с ними, виним только
Крючкова. Тек мен ғана емес, сонымен бірге барлық тұрғындарда болған оқиғаға тек Крючковты кінәлаймыз. Сол үшін біз зардап шектік. Шлюздерді тым құрғанда жылына бір ретте болсын ашпаған. Енді біздің шығынымызды кім өтейді? Әкімшіліктен әлі ешқандай көмек келген жоқ. Бақыр тиінді көрген жоқпыз. Облыстың бас полицейі Мергенбай Жаппаров металлургтер қаласы теміртаулықтардың алдында есеп берді. Кездесуде ағымдағы жылдың бірінші маусымының қорытындысы да талқыланып, аймағымызда қылмыс пен заң бұзушылықтың азайғаны белгілі болды. Сонымен бірге облысымызда болатын қылмыстардың 16% теміртау қаласының еншісінде екені мәлім болды. Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің бастығы Мергенбай Жаппар Теміртау қаласына іс сапармен ат басын тіреді. Кездесу соңында халық алдында өз есебімен бөлісіп, қылмыспен қалай күресіп жатқандарын тізбектеп берді. Былтырғы жылға қарағанда металлургтер қаласында заң бұзушылық оқиғалары төмендеген. Биылғы жылдың бірінші жартысында адам өлтіру фактілері мүлдем тіркелмеген көрінеді. Сонымен қатар бұл кездесуге Теміртау қаласының әкімі мен Нұр Отан партиясының өкілдері де қатысты. 2014 жылдың шайындағы қылмыстық оқиғалар Қарағанды облысы бойынша, соның ішінде Теміртау қаласында тұрақты. Ауыр және аса ауыр қылмыс түрлері азайды, адам өлтіру, қарақшылық шабуылдар да азайған. Облысымыздағы болатын қылмыстың 16% Теміртау қаласында орын алады екен. Ағымдағы жылдың соңғы шайында 4422 әкімшілік құқық бұзушылық тіркелген. Соның 354-і бұзақылық, 352-сі темекі шегуге, 813-і тынышықты сақтамағандықтар үшін түрлі жауапкершілікке тартылыпты. Тағы да 418-і автокөлік иелеріне қатысты жылдамдықты асырғандар үшін айыппұлдар салынған. То за 3 месяца отчетного периода было составлено порядка 9000 протоколов. Значит, эти люди были привлечены к административной ответственности, в том числе штраф, административный арест более 100. По образцу, значит, по мелкому хулиганству было составлено 729 протоколов, из них по 330 за мелкое хулиганство за выброс мусора 336 человек привлечено. Бұл кездесуде полковник Мергенбай Жаппаровтың есебімен қоса қарапайым тұрғындар да өздерін мазалаған сұрақтарын қойып, тілектерін білдіріп жатты. Бұл туралы жыл бір екі ай болды. Бұрын бардым, жаңа заң шықты, басқаша құрып келіңіз деп қайтарып жіберді. Қай онысын да қабылдадым. Осы екі айдан бері сол документтің гражданстығын ала алмай жүрмін. Өйткені ұлтым қарақалпақ. Маған айтты, күйеуім қазақ. Осылай әркім өзінің жағдайларын айтып, департамент басшысынан көмек сұрады. Өз кезегінде Мергенбай Жаппаров азаматтардың бұл өтініштерінің барлығы орындалатынына сендірді. Талғат Қалиұлы, Ерінші Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный.
Өткен жылы аймағымызда жылу маусымы көңіл көншітерліктей нәтиже берді. Бұл туралы бүгін облыс әкімшілігінде өткен 2013-2014 жылдарға жылу маусымына қатысты қорытынды жиналысында мәлім болды. Аймақ басшысы барлық өңірдің алдағы уақытқа дайындықтарын тыңдап, бірқатар ұсыныстар мен тапсырмалар жүктеді. Жиында болып қайтқан тілшілің әңгімесі. Өткен жылдың қақаған қысын ескерсек, аймағымыздағы жылу желілері мен жылу қуаты ауыз толтырарлық нәтиже көрсетті. Тіпті жасанды қазанды қыбырларда жанармай артығымен қалыпты. Сондай-ақ электр және газды қамтамасыз ету жұмыстары күшейтіліп, электр желілерде өткен маусымға қарағанда апатты жағдайлар төмен көрсеткіш беріпті. Осы күнге энергетикалық кәсіпорындар келесі жылыту маусымына дайындық бастады. Жоспарланған шаралардың орындау мерзімдері белгіленген. Денсаулық сақтау нысандары мен білім жүйелері де 2014-2015 жылдарға сақадай сай. Әр нысанда апатты жағдайлардың алдын алу шараларына қадағалауда жіті жүргізілуде. Жиналыстың қорытындылары бойынша жылу мен қамтамасыз ету кәсіпорындардың басшылары келе жатқан 2014-15 жылдардағы жылыту маусымына дайындық қамтамасыз ету жөнінде облыс әкімінен тапсырмалар алды. Қауіпсіздігі күні қарсаңында Локомотив жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің 16 филиалының жетекшілері аймақтағы өндіріс орнына жиналды. Техника қауіпсіздігіне негізделген еңбекті қорғау семинарында көп жылдық қызметшілер жас мамандармен тәжірибе алмасуға да септігін тигізді. Бүгінде елімізде қалқаралық стандартқа сай еңбекті қорғау және техника қауіпсіздігіне байланысты заң күшейтілген. Өткізіліп отырған республикалық семинар осының дәлелі. Бұл шара Қарағанды локомотивтік жөндеу депосының жұмыскерлері үшін маңызды сынақ. Выбрал именно на Карагандинский филиал. Здесь есть что показать. Сейчас будет новые локомотивы здесь, осваивается ремонт. Поэтому собрали весь Казахстан, все наши филиалы, представители всех наших отраслей. И производим семинар, как бы мастер-класс. Мұндағы мекемедегі тазалық бірден көзге түседі. Әрбір цех пен бөлімшелерде қауіпсіздік техника ережелерінің бұрышы бар. Бұл аталмыш кәсіпорындағы қалыпты жағдай. Әр адам көп уақытын жұмыс орында өткізілетіндіктен, бұл жер қызметіне барынша ыңғайлы болуы тиіс. Сондықтан да олар тазалықты бірінші орынға қоятын көрінеді. Здесь это первоначальное, самое главное значение имеется жизнь человека. Поэтому она достойна это хороших условий труда, соответствующим, естественно, это выполнением каких-то работ, объемов и соответствующим это оплаты за свой труд. Қарағанды локомотив жөндеу депосы ауыр транспорттың үш түрін жөндеуге бағытталған. Мәселен, электровоз, электропойыз мен тепловоздар бұл жерден қызметіне сақадай сай болып шығады. Өзге филиалдардан көрі мұндағы маман санда үш есеге көп. Бұдан басқа депо еңбекшіл әулеттермен танымал. Они берегут свой труд, свою память, свою славу, которая заработана их отцами, и приумножают свой труд, и делают ее это более эстетичным, более красивым, более безопасным. Аталмыш үлкен кәсіпорын мамандары менеджмент сапасының қалқаралық стандарттарын бұрыннан енгізуде.
Комкор «Локомотив» существует давняя и очень хорошая традиция по приведению практики управления различными видами деятельности к требованиям международного стандарта. Так, допустим, в ТО «Комкор «Локомотив» уже на протяжении нескольких лет ведутся очень хорошие работы по разработке и внедрению систем менеджмента качества на основе требований стандарта ISO 9001. Сонымен қатар депода түрлі физиотерапиялық кабинеттерде жоқ емес. Олар заманауи құралдармен жабдықталған. Кәсіпорын жұмыскерлері спортты барынша насихаттап жоғары белестерден көрінуге тырысады. Ал тренажерлық зал болса, мүлдем босамайды. Зор денсаулық, спорт, қауіпсіздік, еңбек олардың басты ұранына айналған. В нашем предприятии несчастных случаев за 2012-2013-2014 года не происходило. То есть это тоже, соответственно, показатель нашей работы. Если производственный травматизм снижен к нулю, соответственно, и работа в области охраны труда производится на должном уровне. Еліміздің түпкір-түпкірінде кәсіпорының 16 филиалынан жиналғандар қауіпсіздік ережелеріне әбден қанды. Бір-бірімен тәжірибе алмасып, өз жұмыстарына сенімді кірісті. Гүлназия Мерханқызы, Айдын Жахан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда каратэден республикалық турнир өткізілді. Еліміздің 7 облысынан жиналған 700-ден астам жас өрендер 2 күн бойы жүлделілер үшін таласты. Толығырақ Талғат Қалиұлы баяндасын. Кеншілер шахарына каратэ спортының шеберлерінің барлығы дерлік жиналған. 36 салмақ дәрежесінде бақтарын сынап жатқан 700-ден астам спортшы Азия, әлем біріншіліктеріне берілетін жолдамалар үшін таласпақ. Бүгін Қарағанды қаласында аймақтық Қарағандыда жарыс өтіп жатыр. Бұл аймақтық жарысқа 70 қаладан келді. Және 5 жастан 18-ге дейін жасөспірім балаларының 5 жастан 18-ге дейін сондай. Бұл дүбірлі додаға Астана қаласының өкілдері 100-ден аса каратэ спортының майталмандарын әкелген. Ал Кеншілер қаласының намысын 10 команда қорғауда. Олардың арасынан Ураган, Ақтас, Үштөбе, Бушидо ұжымдарын ерекше атап өтуге болады. Қарағандылықтар сапынан бірнеше турнирлардың төрінен көрінген мықты спортшылармен бірге каратэ әлпесін жанашқан балғындар да өз өнерлерін көрсетті. Жаста болса, біраз додаларда биіктен көрінген Рахат Назарұлы да бұл сайыста еңіске жетуді көздеген. Мен каратэмен айналысқанға бір жыл болды. Каратэмен айналысқаныма бір жыл болды. Мен өзім ағам сияқты милицияға жұмысқа тұрғым келеді. Жарыстың қорытындысы бойынша жалпы есептің көшін жергілікті спортшылар бастаса, Алматы мен астаналық өрендер 2-3 орынға қол жеткізді. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті Қарағанды қаласының тұрғындары Нүркен Әбдіров атындағы спорт кешенінің ғимаратында 2014 жылға 25 сәуірде сағат 10:00-де басталатын бос жұмыс орындары мен бос лауазымдар жәрмеңкесіне қатысуға шақырамыз. Нақты мекенжайы Бұқар Жырау даңғылы 53. Бейсенбіде айтар жаңалықтарымыз осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырмаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше қайын.